Ассаламу алейкум. Тірлігі бекем, татулығы мығым қазақ елі. Төл арнада ұлы дала елінің айшықты оқиғалары мен апта көлеміндегі саяси экономикалық, әлеуметтік және мәдени, рухани кеңістіктегі жаңалықтарына шолу жасайтын Қазақстан тынысы ақпараттық хабары және оның жүргізушісімен Әзиз Сейдала. Маңғыстау облысының Қарақия ауданында 120 отбасы баспаналы болды. Төрт қабатты бес тұрғын үй нұрлы жер бағдарламасы аясында бой көтерген. Баспаналы болған құрықтықтардың қуанышына ортақтасқан облыс әкімі Серікбай Тұрымов пәтер кілттерін салтанатты түрде табыстап, қоныс тойын тойлаған тұрғындарға ақжарма тілегін білдірді. Маңғыстау облысының Қарақия ауданында баспанасы жүрген отбасыларға пәтерлер табысталды. Солардың бірі Өмірзақтар жанұясы. Пәтерді 10 жыл күткен, 6 баланың анасы толқынысын жасыра алмады. Осыған дейін артынып-тартынып үй жалдаған күндер артта қалды дейді. Қуаныштан жүзі балбұл жайнаған ана. Қуаныштымын. 2009-да не бердім, арыз бердім. 2019-да алдым. 10 жыл күттім үйімді. Өте қуаныштымын. Қуанышымда шек жоқ деп айта аламын. Тек осы өзіміздің ауылымыздың әкімдеріне, нелеріне көп рахметімді айтам. Нұрлы жер бағдарламасы аясында бой көтерген 120 пәтерлік тұрғын үйлер кезектегі көп балалы отбасыларға бірінші екінші топ мүгедектеріне және ата-анасының қамқорлығын сұқалған жастарға берілді. Құрық ауылында тағы да бір игілікті істің куәсі болып тұрмыз. Біздің облысымыз бойынша жалпы жыл соңына дейін 1 200 000 шаршы метр тұрғын үй құрылысы іске беріледі деп жоспарладық. Игілікті бүгінгі мынау жаңағы қол жеткізіп отырған үйлеріңіздің барлығы семьяларыңыздың отбасына жақсылыға келсін. Жоба бойынша әрбір үй 24 пәтерден тұрады. Екі бөлмелі үйдің ауданы 53-54 және 55 шаршы метрді құрайды. Тұрғын үй құрылысына республикалық қазынадан 835 миллион теңге жұмсалған. Келесі жылы Жетібай ауылында 144 пәтерлі тұрғын үй салу жоспарланып отыр. Аудан әкімінің айтуынша, жобалық сметалық құжаттар дайындалуда. Осылайша Қарақия ауданында баспанаға мұқтаж тұрғындар саны азаяды деп күтілуде. Лаура Айтқожағыз, Айгерім Ашықбаева, Саламат Қайыпов, Маңғыстаудан, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Елімізде агроөнеркәсіп саласын дамытуға қолдау бар. Семей зауыты бизнестің жол картасы арқылы жеңілдетілген несие алып, күнбағыс тәнін өңдейтін зауыт салып жатыр. 6 миллиард теңге жобалық құны бар кешен алдағы жылы іске қосылса, Семейден экспортқа жол ашылмақ. Қазақстан күнбағыс өсіру бойынша көш бастап тұр. Жер жетеді, ал шикізаттың басын көбі шетел асып жатыр. Өңдей алмаймыз, кәсіпкерлер дайын піскен өнімді сатып пайда тауып жүр. Күніне мыңдаған тонна шемішке Қытайға жөнелтіледі. Шикізатты сатудан елге кіретін кіріс мардымсыз. Өнім өңделіп экспортталса, экономиканы алға тарта алады. Семейдің жаңа зауыты осы олқылықтың орнын толтырып, өнімнің 90% экспортқа арнамақ. Қазақ астық груп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі күнбағыс, рап және зығыр дәнін өңдейтін болады. Строительство начали мы в июле месяце. Біз құрылысты маусым айында бастадық. Бүгінде элеватор іргетасын қалау жұмыстарын 70% аяқтадық. Қазір экстракция цехына арналған қазан шұңқырларды қазып, қада қағуды бастаймыз. Кесте бойынша зауыт 2020 жылдың 1990-да іске қосылады. Жылына 150 тонна май мен 120 мың тонна шырот өндірілмек. Дайын өнімді алушылар Қытай мен Өзбек елі. Сұраныс та, келісім де бар. 6 миллиард меншікті инвестиция. Бізде қазір 350 мың гектар біз мынау семішке салып жүрміз. Оны қазір біз көпшілік Ресей жаққа апарып жүрміз. Осы зауытты біз іске салсақ, барлық өнімді жұмысымыз елімізде қалады. Завод 60 мың тонналық элеваторы май сығатын цехы экстракциялау бөлімнен тұрады. Ал қазандығы көмірмен ғана емес, шемішке қабығымен де жылытылады. Алдағы жылы іске қосылатын кешен жүздеген семейлікті жұмыспен қамтымақ. Нұргүл Садықова, Елжан Мағзымов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Қазіргі таңда жеке кәсібін ашу кез келген ынтасы бар адамның қолынан келетін іс. Ол үшін мүмкіндікті үкімет ұсынып отыр. Небәрі еңбек мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде бастау бизнес жобасы арқылы арнайы курс оқып, сертификат алып, бизнес жоспарыңызды қорғап шықсаңыз болғаны. Көп кешікпей кәсіпкер атанып шыға келесіз. Еңбек бағдарламасының игілігін көрген Қостанай облысындағы Мәскеу елді мекенінің тұрғыны осылай дейді. Біз қазір Московский селолық округіндегі мемлекеттік бағдарлама арқылы салынған модульді моншаның ішіндеміз. Мұны халық арасында көшпелі монша деп атайды. Өйткені нысанды иелері кез келген уақытта арнайы техникаға тиеп қалаған жерлеріне орналастыра алады.
Гүлдана Кузайбина бүгінгі таңда декреттік демалыста. Оның айтуынша, қазір бала күтімімен айналысамын деп, қол қусырып қарап отыратын шағы емес. Сондықтан ол еңбек бағдарламасы шеңберіндегі жемісті жобадан шет қалмай, жергілікті аумақта монша ашқан. Весной этого года я прошла курсы по проекту «Бастау бизнес». Биыл көктемде «Бастау бизнес» жобасы бойынша кәсіпкерлік негіздерін меңгердім. Сертификат алып, өз бизнесімнің жоспарын сәтті қорғап, жас кәсіпкер бағдарламасы бойынша 1 миллион 600 мың теңге көлемінде несие алдым. Сол қаржыға монша ашып отырмыз. 600 тысяч теңге по программе «Кәсіпкер». Қоғамдық монша көпшіліктің көкейінде көптен бері жүрген мәселе екенін айтады жас кәсіпкер. Бағасы да қолжетімді. Бір сағат шомылу үшін адам басына 500 теңгеден келеді. Демалыс күндері моншаға келушілер көбейетіндіктен қасына көмекші алып, бір тұрғынды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Бани давно мечтали. Бани всегда хотели в деревне. Моншаның жұмыс істей бастағанына бір айдай уақыт болды. Содан бастап мен осы жерге жұмысқа тұрдым. Жалақым жақсы, 40 мың теңге аламын. Сенбі жексенбі күндері 30 шақты адам келіп моншаға түседі. Ауылда қоғамдық моншаға деген сұраныс өте жоғары. Человека. Бүгінгі күнге дейін бұл ауданда бастау бизнес жобасы бойынша 115 адам арнайы курстан өткен. 180 миллион теңгеге 60 жоба қаржыландырылған. 15 азамат қайтарымсыз грант ұтып алып, 130 тұрғын жас кәсіпкер жобасы бойынша оқуға жіберілген. Айдын Шайкенов, Мырзабек Жұманов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Қордай ауданындағы Кенен ауылы, бұл күре жолдың бойында орналасқан ірі елді мекен. Ауылдың аты ұлы даланың дүлдүлі атанған Кенен Әзірбаевтың есімімен аталады. Бүгінде осы Кенен ауылында адал еңбегімен көпке үлгі болған отбасылар жетерлік. Солардың бірі ауылдың өсіп өркендеуіне де ат салысып келе жатқан еңбек ардагері Оңғар Алдасүгіровтің жанұясы. Осы түтіні түзу ұшып, көпке үлгісін шашқан шаңырақ иелерімен әріптесім жүздесіп, тілдесіп қайтты. Кенен ауылы 1955 жылы ұжымдастыру негізінде құрылды. Сол кезден бастап ауылды дамыту, оның тыныс-тіршілігін арттыру жұмыстары қарқынды жүргізілді. Мұнда Кенен Әзірбаев атындағы музей мен өзге де мәдени нысандар бой көтерді. Ауылда атқарылған игі істердің үнемі басында жүретін бір кісі болса, ол Оңғар Алдасүгіров дейді қариялар. Өйткені өмірінің 50 жылын ауылды дамытуға жұмсаған еңбек ардагері қандай құрметке болса да лайықты. Осы қалқоздық негізге іргетасы қалаушының бірі. Аяп бай еңбек етеді. Одан кейінде бастап қалқоз тарағаннан кейін бұл азаматта аудандық партия комитетті ауылдық әкімет сайлады. Ешкімге зиян тиген жоқ. Бір адамға айғайлап ұрысып таласқанды көргім жоқ. Сондай мінез құлқы жақсы. Үлкенмен үлкенше, кішімен кішіше. Бала мен балаша сөйлескен жігіт. Енді жастайымыздан көріп өстік, бұл аға санаймыз, әлді ағамыз өзіңіз көріп тұрсыз, кішкене ғана бойы болса да өте әлі күнге шейін осы мығым, жұмысына мығым. Бұл кісі енді жастайынан, кішкентайынан 13 жасынан комбайнның рөлінде отырыпты. Сол комбайн айды бәрге баяғы Сталин істеген комбайнды. Соның штурвалында отырып, соның жаңағы ремонтына қатысып, сөйтіп техникаға өте жақын болған ғой кішкентайынан. Сонан өстіп жүріп әйтеуір сол кейіннен 13 класты бітіргеннен кейін сол әскерге барып кеп, көп өмірін, 20-30 жыл өмірін сол комбайн айдаумен өткізген ғой бүгісі. Жазда комбайн айдайды, қыста қораларға жем шөп тартады. Оңғар Алдасүгіров Кенен ауылына әкім болған жылдары мектеп, мәдениет үйі секілді нысандар бой көтерді. Сонымен қатар көшелер жарықтандырылып, ескі жолдардың орнын тақтайдай тегіс асфальт басты. Қазірде жасы 70-ге жеткен еңбек ардагері ауыл өмірімен тығыз байланыста жүреді. Кененде қандай бір іс-шара өтсе, басы қасында болып, оның әр жетістігіне балаша қуанады. Тірлік болғаннан кейін, ауыл болғаннан кейін, ел болғаннан кейін ауырпалықсыз болмайды, қиыншылықсыз болмайды. Сол қайнаған тіршіліктің ішінде жүргеніме қуанамын. Ауылдың өсіп өркендеуіме кішкентай да болса үлесім бар екеніне қуаныштымын. Еңбек ардагер ұзақ жылдар комбайн жүргізушісі, бригадир секілді ауыл жұмысын істеді. Жастайынан жұмыс істеген ол қазірде қол қалт етсе, мал жайғап үй жұмысына кірісіп кетеді. Балалары мен немерелерінде адал еңбекке баулып, бауырларына қашанда үлгі болып жүр. Мен көзімді ашып көргелі осы бауырының еңбекқорлығы мені өте тәнті етеді. Біз сол кісіге қарап ой түзеп өстік. Жаңағы жоғарғы оқу орнына барған кезімізде әлі бір ойымнан кетпейтін нәрсесі
бауырмалдылығы керемет. Осы студент кезімде, енді студентте қаржы болмайды ғой. Сол етігін алып келген әлі ойымда бар. Ауыл ел бесігі, ал оның дамуы мен өсіп өркендеуі бүкіл өмірін ел жұртты ұйымдастырып, оны дамытуға арнаған Оңғар Алдасүгіров секілді азаматтарға байланысты болса керек. 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап елімізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізіледі. Онда тұрғындар екі түрлі медициналық пакет бойынша көмек алады. Кепілдендірілген медициналық көмекті үкімет қаржыландырады. Ал міндеттісі азаматтардың арнайы шотына жиналған қаржы есебінен жүзеге асырылатын болады. Жаңа жүйеге сай халық медициналық және дәрілік көмекті тең дәрежеде алады. Медицина саласындағы жаңа жүйе туралы әріптесім Перизат Ортай баяндайды. Құрметті Шымкент қаласының тұрғындары, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру бойынша хабарландыру алыңыздар. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру бұл халыққа тегін, тиімді медициналық көмек, қолжетімді көмек болып табылады. Медициналық сақтандыру халықтың денсаулығын қорғау жүйесі болып табылады. Дамыған елдердің көпшілігі оны денсаулық сақтау саласында қолданып, нәтижесін көріп отыр. Мұнда арнайы қорға жиналған қаражат есебінен тегін медициналық көмек алуға болады. Денсаулық сақтау басқармасы мен салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары осы тақырып аясында өз-өзін жұмыспен қамтып жүрген азаматтарға түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Бұл іс-шара бана халық көп шоғырланған орындарда, қоғамдық орындарда және базарларда, автобекеттерде өткізу жоспарланып отыр. Яғни халыққа бана келесі жылы қаншалықты көмек алады, қанша көлемде жарна төлейді, осы бойынша түсіндіру жұмыстар жүргізілуде. Айта кетейік, балаларға, зейнеткерлер мен ардагерлерге, көп балалы аналарға, мүгедектерге және сондай-ақ жұмыссыз оралмандарға мемлекет тарапынан жарна төленеді. Егер мұнан өзге қандай да бір сауалдарыңыз болса, 1406 және 1414 байланыс орталықтары сіздер үшін жұмыс істейді. Шымкент қаласынан Перизат Ортай, Абай Құралбаев, Гүлмаржан Молдадос, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Соңғы 5 жылда еліміздегі 10 мыңға жуық күре жол мен 545 көпір арнайы жылжымалы зертхана көмегімен тексеріліп, сапасы сын көтермейтін жолдар қайта қалпына келтірілген. Осыған орай жұмысына жауапсыз мердігерлерді анықтап, жол сапасын жақсарту мақсатында Өскеменде сапалы жол адалдық алаңы республикалық акциясы аясында автокөлік жолдары тексеріліп жатыр. Өңірдегі жол сапасы қаншалықты мемлекеттік стандарттарға сай? Бұл туралы Шығыс Қазақстандық әріптесімнің бейнеақпаратында. Мамандар тексеріс кезінде асфальт құрамын зерттеп, тас жолдың әрбір қабатынан алынған сынаманы арнайы зертханаға жіберді. Ахмер мен Миновной ауылдарын қосатын жол осымен екінші рет тексерілді. Бұл нысанның жалпы қалыңдығы 27 сантиметр болу керек еді, яғни үш қабаттан тұрады. Алғашқы тексерісте 22 сантиметр болды, бұл жолы да сол қалпы, орташа алғанда 22 сантиметр. Қалыңдығы аз, асфальттың төзімділігі де төмен болады, сондықтан қызмет ету мерзімі де ұзақ болмайды. Мердігер компанияға мамандардың сын ескертулеріне құлақ тұрып, қысқа мерзімде олқылықтың орнын толтыру тапсырылды. Санға емес, сапаға мән беру керектігі айтылды. Данный проект, то есть, қазір мердігер жіберілген олқылықтарды түзетуде. Егер нормаға сәйкестендірілмесе, онда кемшілік жойылмағанша жұмыстың ақысы төленбейді. Жол төсемін қайта жаңартатын мердігер компания өкілдері өздеріне қатысты айтылған сынның орынды екенін біледі. Асфальтты бетонды қоспа төселген кезде бұл жерге жол қозғалысын шектеу белгісі қойылады. Ауа райының қолайсыздығынан шектеу белгісі желмен ұшып осындай жағдай орын алды. Қазіргі уақытта олқылықтарды түзету үстіндеміз. Жұмыс сапасы жоғары деңгейде орындалу үшін қатаң бақылау қажет, дейді аймақтық сыбайлас жемқорлыққа қарсы мекеме қызметкерлері. Жол сапасы қадағаланған кезде мердігерлер жұмыс учаскесі үшін жауапкершілікті сезіне бастайды. Біз оларды бақылаусызда өз жұмыстарын тиянақты орындауына қол жеткізетін боламыз. Жұмыстар мерзімінде және жоғары деңгейде атқарылуы қажет. Қазір жол төсемінің мемлекеттік стандартқа сәйкес келмейтін бөлігі алынып тасталды. Бірнеше күннен кейін мұнда талаптарға сай келетін жаңа асфальт төселеді. Сатан Кеңесбекқызы, Ирина Санникова, Ерлан Сарманов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Түркістанды жасыл қалаға айналдыру бағытындағы жұмыстар жалғасуда. Көне шаһарды көгерту үшін облыс орталығында жаппай сенбілік ұйымдастырылды. Оған өңірдегі 16 аудан, қала әкімдігінің қызметкерлері мен барлық басқарма өкілдері қатысты. Нәтижесінде бір күнде қалада 24 мыңдай тал көшеті отырғызылды. Айта кетейік, бұл жұмыстар желтоқсан айына дейін жалғасады деп жоспарланып отыр.
Қаланы көгалдандыру үшін ұйымдастырылған шара шаһар аумағын тұтас қамтыды. Бұл күні қала аумағындағы күл қоқыстар тазаланып, ағаш көшеттер отырғызылды. Ол үшін 33 техника мен 1000-нан астам адам жұмылдырылды. Сөйтіп бір күнде 100-ден гектар жерге көшет отырғызылды. Город Туркестан должен стать не только духовным. Туркестан тек рухани және тарихи орталық қана болып қалмауы керек. Ол жасыл әрі сұлу қала болуы тиіс. Оған мұнда барлық мүмкіндіктер бар. Біз енді сол мүмкіндікті пайдаланып, Туркестанда жасыл белдеу қалыптастыруға тиіспіз. Егер солай етсек, келешекте Туркестан қонақтар мен қала тұрғындары үшін ең керемет орталық болады. Айтып өтейік, қаланы көгалдандыру жұмыстары өткен жылы қолға алынған болатын. Содан бері шаһарда 49 мың түп тал дарақтар отырғызылды. Ал суландыру жүйесін жақсарту үшін 57 су ұңғымасы қазылып, іске қосылды. Бүгінде қала аумағы 16 бөлікке бөлініп, онда 16 аудан, басқармалар, қалалық бөлімдермен бірлесіп жұмыс істеуде. Оған қоғамдық ұйым мүшелері де қол ұшын созуда. Әркім көшесінің өзінің әулісінің ішінде гүлдендіреді, көше жағына қаралмай қалған. Қазіргі таңда 16 секторда 240-қа тарта көше билері жұмыс істеп жатыр. Барлық көшелерді абаттандыру, жарықтандыру, аяқ жол салу және талдар егу. Біздің инициативамыз бойынша Түркістанда былтыр биылғы жылы 40 мың түп ағаш өзіміздің күшімізбен отырғызған болатынбыз. Оның жемісі көрініп жатыр қазіргі таңда. Түркістанды жасыл қалаға айналдыру бағытындағы жұмыстар алдағы уақытта да өз жалғасын таппақ. Қала әкімінің айтуынша, келер жылдың көктеміне дейін қалада 3,5 миллион түп көшет отырғызылады. Сөйтіп қалада 7700 гектар жасыл белдеу қалыптасады. Түркістан қаласынан Мақсұт Жарылқасын, Нұрдин Сықақ, Батырхан Әмірбек, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Қалауын тапса, қоқыста кірісі әкеледі. Қарағанды қаласындағы нөмір 77-ші мектеп оқушылары тұрмыстық қалдықтарды іске жаратуда. Қазір білім беру мекемесінің тәлімгерлері түрлі жобалар арқылы экологиялық мәдениетті қалыптастыруда. Бұл қайта өңдеу кәсіпорындарының жұмысы таныстырылған пресс-турда көрсетілді. Алдымен оқушыларға экотрек жылжымалы қабылдау бекетінің жұмысы таныстырылды. Жылжымалы шағын зауыт облыстағы елді мекендерді аралап пластикалық қалдықтарды өңдейді. Бөтелкенің сыртқы қақпағы және жапсырмасын жеке-жеке үгітеді, шыққан ұнтақты шелек тәрізді түрлі заттар дайындауға пайдаланады. Жүк көлігіне орнатылған шағын зауыт күніне 5-6 тонна пластик ыдыстарды бірнеше салада сақтауға мүмкіндігі бар. Мысалы, крышкасынан біз әртүрлі бұйымдар, горшок сияқты мысалы асына қойылатын. Ал жаңағы қағазынан біз фольги сияқтыларды алаламыз. Ал жаңағы жұқа материалынан жаңағы гүлдің асына қоятын горшоктарға ыдыстар жасай аламыз. Жеңіл бұзалатын, етілетін. Биылғы эко-челлендж республикалық жобасына облыс орталығының барлық мектептері белсене қатысқан. Тың бастама аясында Қарағанды қалалық білім беру бөлімі тұрмыстық қалдықтарды шығаратын және қайта өңдейтін компаниялармен меморандумға қол қойған. Келісім барысында оқушылардың экологиялық сауаттылығын арттыратын жаңа жобалар жүзеге асырылды. Акцияға оқушылармен қоса ата-аналар да өз үлестерін қосты. Әр дайындаған жобалар балалардың білімін жетілдірді, өнертапқыштық қарым қабілеттерін арттырды. Сондықтан игілікті істі қолдауда білім беру бөлімі тарапынан көп көмек көрсетілді. Алдағы уақытта осындай жұмыстар барлық мектептерде өз жалғасын таба бермекші. Пресс-тур барысында оқушылар тұрмыстық қалдықтарды шығаратын және ескі көліктерді қайта өңдейтін зауытпен Горкомтранс мекемесінің атқаратын жұмысымен танысты. Теңіз өлкенің даңқты перзенті, Қазақтың көзі тірі классигі, халық жазушысы Әбдіжәміл Нұрпейісов 95 жаста. Осыған орай әлем әдебиетінің метр атанған қарымды қаламгердің мерейтойы туған жерінде кең көлемде аталып өтті. Қазақ әдебиетінде айшықты орны бар белгілі суреткер, қоғам қайраткері Әбдіжәміл Нұрпейісовтің 90 жылдығына орай туған жерінде шығармашылық үй ашылған болатын. Сондай-ақ «Соңғы парыз» романының кейіпкерлеріне арналған композициялық ескерткіш белгі орнатылғанда. Міне, теңізде туған Тарланның 95 жылдық мерейтойы осы жерде басталды. Аудан өнерпаздары қаламгердің «Соңғы парыз» романының желісі бойынша дайындалған сахналық көріністен үзінді қойып, көпшіліктің жанарына жас алғызды. Қойылымда Арал теңізінің тағдыры, ата қоныс тастап, елден үдере көшкен балықшылардың жағдайы шынайы суреттеледі. Иә, Әбдіжәміл Нұрпейісов туған жердің мұң мұқтажын, теңіз ананың қасіретін осылайша қаламына арқау етті. Әр халықтың өркениет көшінде орнын анықтайтын басты құндылықтың бірі сол халықтың әлем әдебиеті қорына қосқан шығармалары. Десек, халық жазушы Әбдіжәміл Нұрпейісовтің туындылары дүниежүзі жауһарларының қатарынан табылары сөзсіз. Теңізде туып толқынмен сырласып өскен талантты тұлға ғұмыр бойы аралдың теңізін
тавандағы жерлестерін рухани демеумен келеді. Бұл азаматтық миссиясынан бір сәт көз жазған емес, және туған елі мен жерін әлем жұртшылығына таныстырудан жалыққан кезі жоқ. Теңізде туып, толқынмен сырласып өскен жазушының тырнақалды туындысы «Курландия романы». Автор бұл кітапты соғыстан келген соң жазды. Әбдіжәміл Кәрімұлы «Курландия романын» кейін қайта толықтырып, күткен күн деп шығарды. Ал «Қарымды қалам иесінің қан мен тер» трилогиясы 30-дан астам тілге аударылып, әлем әдебиетшілерінің жоғары бағасына ие болды. Қазығұрт баспасынан әбекеңнің 7 томдығы шығыпты. Және Нұрпейісов әлемі деген бүкіл шетелдегі қоғам қайраткерлерінің пікірі жазылған тағы бір кітап шығыпты. Енді ол кітаптарда келер, бұның барлығы әбекеңнің әлемдік дәрежедегі жазушы екенін көрсетеді. Мерейтой аясында сондай ақ Әбдіжәміл Нұрпейісовтің «Қан мен тер» романының желісі бойынша түсірілген фильм көпшілік назарына ұсынылды. Әкімжан Жолтаев, Нұржан Мұзарап үшін, Досхан Сәтбай, арнайы «Қазақстан тынысы» үшін. Атырауда жазушы драматург Рахымжан Отарбаев атындағы театр фестивалі өтеді. Дәстүрге айналған шараға биыл еліміздің 9 театры қатысады. Ал Махамбет атындағы академиялық қазақ драма театр ұжымы фестивальге жалғыздық спектаклін ұсынады. Толығырақ қойылымның дайындық жұмысымен танысып қайтқан әріптесім тарқатады. Махамбет атындағы театр ұжымы фестивальға жазушы драматург Рахымжан Отарбаевтың жалғыздық әңгімесін сахналауды таңдап алған. Шығармада балалық шаққа деген сағыныш, ананың меріне шөлдеген кейіпкердің жан дүниесі суреттеледі. Бұл өнер ордасының фестивальге арнап қойып отырған үшінші спектаклі. Қойылымда терең ой мен бөгенайы бөлік кейіпкерлер көзқарасындағы күрделі құпияны ашу оңайға түспеді, дейді қоюшы режиссер Мұқанғали Томанов. Ол кісінің көзқарасы, ойлау манерасы өте күрделі ғой жаңағы. Біздің миымыз жете бермейтін, қатпарымыз жете бермейтін сәттер бар сондай. Сондықтан қайта-қайта оқуға тура келді. Содан кейін бір кодын тапқандай болдық. Рахымжан Отарбаев болмысы бөлек жазушы. Оның прозасындағы шытырман оқиғалар, жұмбақ хикаялар, кескіні бөлек кейіпкерлері қазақ әдебиетін әлемге танытты. Жазушының Шыңғыс ханның көз жасы хикаясы әйгілі бас романдары неміс, моңғол тілдеріне аударылып, шетелдік оқырмандарға жол тартты. Сондай-ақ ол драматург ретінде қазақ театр өнерін дамытуға да айрықша еңбек сіңірген қайраткер. Асқар Сүлейменов деген драматург бар. Орыстар ой қуат, қазақтар сөз қуат деген. Бұнда біздің қазіргі спектакльді біз енді көкінен аша бермейді, бұл зерттілігі бірақ көрсеткен жақсы, бірақ дейтірін сұрақ бағана айтып қойық. Бұнда да сөз қумайды, ой қуат. Жалғыз деген өзі 3.5 беттік әңгіме. Биыл Рахымжан Отарбаев атындағы 3-ші республикалық театр фестивалі қараша айында өтеді. Фестивальде еліміздің әр өңірінен келетін театр ұжымдары Рахымжан Отарбаев шығармаларына құрылған спектакльдерін қояды. Қымбат Дайырық Жәнібек, қалам Артур Ботпанов, Атыраудан, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Павлодар облыстық драма театры жаңа қойылыммен толықты. Қанағатсыздық, тойымсыздық премьералық қойылымның өзекті тақырыбы. Спектакльді алыстан арнайы келген авторда тамашалап, қойылымды жоғары деңгейде сахналаған театр ұжымына өзінің ыстық ықыласын білдірді. Соңғы маман спектаклінің қоюшы режиссері Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрының белгілі актері режиссер Данияр Базарқұлов. Қойылым сценарийі бойынша адамдар мамонтты құртып жібереді. Жырақта өмір сүріп жатқан мамонтқа бит, кандала, таскене және бірге келіп қанын сора бастайды. Тойынып алған 4 паразит бір-бірімен соғысып, бірге жеңіп, соңында патша болады. Осындай көріністер арқылы тойымсыздық, жағымпаздық, өтірік айту сияқты мәселелерді көруге болады. Режиссердің айтуынша дайындалуға 1 ай уақыт кеткен. Заманауи көзқараста қойылған қойылым. Бұл жерде техникалық жақтар өте көп пайдаланылған. Біздің рухымыздың әлсіреуі, біздің құндылықтарымыздың жоғалуы, ішіміздегі біздің қалай айтсақ болады, ішкі құбылысымыздың, адами құбылысымыздың жоқ болып бара жатқаны туралы, соны сақтап қалсақ екен деген туралы айтылады. Спектакль театр әртістері үшін оңай болмаған. Барлық актерларды қамтыған қойылымға төгілген тер көп еңбек кеткен. Алайда әртістердің таланты бұған кедергі келтірмеді. Қойылымның авторы драматург Асылбек Ихсан. Айтуынша бұл фантазиялық пьеса 5 жыл бұрын жазылған. Пьеса да оның жаңа мамонттың екі бибін дейді ғой, азуын кесіп алады, оны ақтап жібереді, ақталап. Бұның бәрі мамонт бұл әрғарай дүниеге ұрпақ әкелінмейді. Осы мамонттан кейін бұның әр жағында бір үлкен құрдым тұр. Адамдар сондықтан біз ойланайық,
байқайық деген бір мен ой айтқым келген еді. Басты рөлдің бірін сомдайтын Рахат Жұмаханов. Бұл рөлдің өзіндік қиындықтары болса да, актердің әртістік шеберлігі оны жаңа қырынан көрсете білді. Қойылым барысындағы рөлім Бүргеннің рөлі, яғни Қаған өзінің жаңағы қалайтысам екен, өзінің бар күшін пайдаланып отырып, жаңа қасындағы адамдарын бәрін үгіттеп, өзінің қаған қалалатын Бүрге қаған. Өзін таққа шығып ойына келген істейтін қаған. Жаңағы өзінің бұл алдын ала жоспарлайды бәрін. Қойылым кейіпкерлерін Жұмахан Доспаев, Талжыбек Атамбек, Бек Тоқаев сияқты аға буын өкілдерімен, Ақсұлтан Ануарбек, Рахат Жұмаханов, Еркежан Төлеубек сынды театрдың жас әртістері сәтті орындап шықты. Театр сүйер көрермен бұл қойылымды бүгін де тамашалай алады. Бақтыр Бейсенбайқызы, Дәулет Қошқарбаев, арнайы Қазақстан тынысы үшін Павлодардан. Ақмолалық ақын халықаралық шабыт фестивалінің дипломанты, облыстық, аймақтық, республикалық ақындар айтысы мен жыр мүшәйраларының жүлдегері Қуаныш Оспанның шығармашылығына арналған жыр семсері атты поэзия кеші ұйымдастырылды. Шығармашылық кеште өлеңнен өміршең жыр өріп, жыр сүйер қауым парасатты поэзияға сусындап қайтты. Халық арасында ойулы Қуаныш лақап есімімен белгілі ақын Қуаныш Оспан, ауылдың баласымын аспандағы астра, сыбаға жыр жинақтарының авторы. Көктемде республикалық ауылым алтын тұғырым әдеби онлайн байқауында сыбаға поэмасымен бас жүлдені иеленсе, жуырда Нұр-Сұлтан қаласында өткен республикалық семсер әдеби конкурсында Бәтен Балуан поэмасымен олжалы оралды. Кеше ғана Көкшетауда дүркіреп өткен Сәкен Сейфуллиннің 125 жылдық мерейтойына арналған Сыр сандықты ашыққа атты аймақаралық ақындар мүшәйрасында Сәкен Көкеш поэмасымен жүлделі бірінші орынды қанжығалады. Эпикалық шығармалар менің оң жамбасыма келетін дүниелер екен. Мен көлемді поэмалық дүниелер әлде жаза түсу керек деп ойлаймын. Біздің елімізге көп насихаттамай жатқан тұлғаларымыз бар қаншама. Солардың өмірлерін анаған дүниелер жазғым келеді. Әсіресе Еркін Әуелбек ағамызға арнаған бір үлкен дүние жазғым келеді. Ойымда жүр. Ақынның алғашқы жұлдызын жаққан туындысы осыдан 3 жыл бұрын елдің жағасын ұстатқан сомдық жағдай, көлік терезесінен лақтырылған шақалақ жайында жанайқаятты сәбидің монологы еді. Бұл өлең әлеуметтік желіде резонанс тудырып, еліміздің түкпір-түкпірінен ақын жырларын іздеп оқитын оқырман санын арттырған. Жанайқай ақынның басқа өлеңдерін де жарық қалып шығып, оқырмандармен табыстырды. Осылайша Қуаныш Оспан шығармашылық қазақ әдебиетінің қара шаңырағына қосылды. Қуаныш Оспан енді кейінгі жылдарда мінекей айтыстан поэзияға түбегейлі бет бұрып, өзінің әлеуетін, өзінің қарымын, қаламын көрсетіп жүрген, кейінгі уақытта көкше жеріне шығып, үлкен әдебиетке қосылған соңғы толқынның бірі. Қуаныштың енді бұл қадамы бізді қуантады. Біз әрдайым оның жетістігіне, оның алып келген өлшеусіз үлесі әдебиетімізге қосып жатқанына біз тек қана қуанамыз. Поэзия кешіне келген әдебиет сүйер өрендер, жыр әлеміне қызығушылық танытып жүрген жас ақындар Қуаныш Оспанның өлеңдерін оқып, ақынмен сырласып, сұхбаттасып қайтты. Ердігүл Дәдібасқызы, Сабырбек Құлатай, Алмас Садуақасов, Қазақстан тынысы үшін, Ақмола облысынан. Бас Қазақстан облысында тұрғындардың өлке тарихымен танысып, өткенін түгендеуге мүмкіндік беретін дәстүрлі музей түні мәдени шарасы ұйымдастырылды. Онда қала тұрғындары мен қонақтарына көне дүние күмбір атты шара ұйымдастырылып, тарихи құнды жәдігерлеріміз туралы мол мағлұматтар ұсынылды. Акция аясында алдымен ұлттық қолөнер дәріптелді. Музей алдында тігілген киіз үйде өңірдің қыз-келіншектері киіз басып, аталмыш кәсіптің қыр-сыры туралы айтып берді. Тамыз айында бастау алған музейлер шеруі республикалық акциясының эстафетасын Атырау облысынан қабылдап алған облыстық тарихи-өлкетану музейі кезекті Ақтөбе облысына жолдады. Бұл музейдің өзге музейлерден ерекшелігі ғимараттың өзінің тарихи орнында орналасуы. Музей қорындағы аса құнды жәдігерлер. Бұл түні қала қонақтары мен тұрғындарына қызыққа толы бағдарламалар мен түрлі қойылымдар ұсынылды. Музейге келушілерге түрлі ғасырларды қамтыған көрме мен экспонаттар таныстырылды. Әсіресе Жәңгір спектаклінен қойылған үзінді көрерменге ерекше әсер қалдырды. Жәңгір хан мен Фатима қойылымындағы ақсүйектердің жаңағы бал кешінде сол балдың ішінде өзіміз болғандай болды. Яғни аристократтардың керемет биі және олардың киім үлгісі өте ерекше.
Бұл шараның ерекшелігі орта ғасырлық жалпақтал қалашығының көрмесі болды. Біз күні кешеге дейін орта ғасырлық сарайшық және жайық қалашықтарын біліп келдік. Алайда археологиялық барлау жұмыстары нәтижесінде үлкен және кіші өзеннің ең жақын жерінен тағы бір қалашықтың орны табылды. Оған жалпақтал атауы берілді. Касталов ауданында орналасқан қалашықтан 14-ші ғасырға тән қыш құмыралар мен алтын теңгелер, алтын көміс алтыншақтар мен сырғалар табылған. Все уральцы могут увидеть. Бүгінгі шарада уралдықтардың жалпақтал қалашығының бір бөлігімен таныса алатынына қуаныштымын. Бұл жайық қалашығынан кейін батыс Қазақстаннан табылған екінші қалашық. Оның ерекшелігі орта ғасырға жататын мешіттің табылуы. Мешіт Алтын Орда дәуіріне жатады. Туған өлкенің тарихынан сыр шертетін музейді 5000-нан аса көрермен тамашалады. Ажаргүл Алиева, Алтынбек Тынышқалиев, Асылжан Қадимов, Ақжайық арнасы. Петропавл қаласының тұрғыны Илья Загола мотоциклдер жинап сақтаумен айналысады. Қазір оның гаражында мотоциклдің 25-ден астам түрі бар. Коллекционер үшін оның әрқайсысы да қымбат. Арасында жарты ғасырдан артық қолданыста болған көліктер де бар дейді. Коллекционердің құнды жинағымен танысып қайтқан әріптесім Нұрбол Балғабеков. Петропавлдық Илья Заголаның мототехникаға деген әуестігі бала кезінен ояныпты. Сөйтіп уақыт өте келе ол мотоциклдердің коллекциясын жинайды. Қазір оның шағын музейінде BMW, Yava, Speedway, Suzuki секілді мотоциклдердің түр-түрін кездестіруге болады. Мына техника BMW R71 мотоциклінің дәлме-дәл көшірмесі. Бұл көлікті немістер соғыс жылдарында қолданған. Сондықтан Илья Сергеевич оны әр жеңіс шеруіне шығарады екен. Ал мына Yava мото көлігіне 60 жылдан астам уақыт өткен, оның өзіндік тарихы бар. Мы вдвоем с братом. Бұл мотоциклдің бармаған жері жоқ. Онымен отбасымыз бен орманға жеміс жидектер мен саңырауқұлақтарды теруге баратынбыз. Кейін 90-шы жылдар оны біреулер ұрлап кетті. Кейін ағамыз екеміз бұл мотоциклді темір терсек қабылдайтын орнынан тауып алдық. Одан соң қалыпқа келтіріп әкемізге сыйға тарттық. Коллекционердің шағын музейінде мотоциклдер ғана емес, сонымен қатар ескі нөмірлер, раритетті бөлшектер де бар. Тіпті мотофестивальдерге, акцияларға белсене қатысқан үшін берілген түрлі грамоталар да осында сақтаулы. Так, в общем, началось все с одного мотоцикла. Мотоциклдерді сатып алумен басталды. Оның әрқайсысын көздің қарашығындай сақтаймын. Барлығы да мінуге жарамды, жүріп тұр. Биыл Илья Заголаның коллекция жинаумен айналысқанына 22 жыл болған. Ол мұнымен тоқтап қалмақ емес, сүйіктісін әрі қарай жалғастыруды көздейді. Айта кету қажет, оның шағын ғана музейіне күн сайын әуесқой мотоциклшілер келіп, жастық шақты еске алады екен. Нұрбол Балғабеков, Әділ Нұржанов, арнайы Қазақстан тынысы үшін. Fight Night Global 95 турнирінде ақтөбелік Жалғас Жұмағұлов чемпиондық титулын қорғап қалды. Сочи қаласынан жеңіспен оралған спортшыны әуежайдан жақындары, жанкүйерлері мен спорт басқармасы өкілдері қарсы алды. Қарымта кездесуді өз пайдасына шешкен Жалғас Жұмағұлов UFC тұжырымына өте алды ма? Бұл сауалдың жауабын ақтөбелік әріптесім тарқатып айтатын болады. Таңғы төрт әуежайға жиналғандар жеңімпазды күтіп тұр. Жалғастың спорттағы жетістігі әр ақтөбелікке үлгі. Елдің туын көкке көтергені жақындар үшін үлкен мақтаныш. Жалғас деп қолдау білдірген жанкүйерлеріне туыстары рахметін жеткізді. Әрине толғаныс болды, қорықтық та, қобалжыдық та, дұға да еттік, ұйықтамай күттік осы уақытты. Сендік әрине. Жанкүйерлерді көріп қуанып жатырмыз бәрімізде. Үлкен рахмет, қандай қолдау көрсетіп жатыр, қаншама тілектер жазып жатыр, сол үшін алғыс айтамыз. Жалғас қарсыласы ресейлік Али Багаудиновпен қарымта кездесуде жеңіп, өзіне тиесілі Fight Night Global чемпионы титулын қорғап шықты. Это наша общая победа всего Казахстана. Готовились хорошо. Бұл қазақ елінің жеңісі. Бапкерім Айбек Шоқпытовтың бақылауында жақсы дайындық өткіздік. Тимур Асқарұлының қолдауымен жаңа команда құрдық. Дайындықты жоспарға сай жүргізіп, жеңіске қол жеткіздік. Қолдау білдірген жерлестеріме алғыс айтамын. Бұл жеңісімді қазақ халқына арнадым. 31 жастағы Жалғас Жұмағұлов 16 жекпе-жек өткізіп, 10 рет жеңген. Ендігі мақсат UFC шыңын бағындыру. Спортшы жақын арада менеджерлермен келіссөз жүргізбекші. Жалғас чемпион! Жалғас чемпион! Ерлан Мұқанов, Ғалымжан Орынов, Қазақстан тынысы үшін. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмәм. Әр апта сайын Қазақстан тынысы ақпараттық хабарын тамашалап, маңызды ақпараттар мен елеулі оқиғалардан ел өміріндегі айтулы жаңалықтар легінен хабардар болып жүргейсіз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.